Қуаныш каналы. Бүгін біз сіздермен мынандай полиция жасаймыз, яғни саусақтар. Ол үшін бізге А4 форматында бір-ақ қағаз керек. Болды. Енді жұмысымызды бастайық. А4-ді бірінші мынандайынан қайырамыз. Мінекей. Сосын мына жерін мына апарамыз. Енді мына жерін мына жаққа апарамыз. Бұны іште оп-оңай. Үйреніп алыңыздар, қуанасыздар. Өте игрушка осындай. Мінекей. Мінекей. Міне, мына жағын мына жаққа қарамыз, мына ішін ашамыз. И мынаны мына ішіне кіргізіп жібереміз. Біздің неміз дайын болды. Мінекей. Мінекей, осындай оп оңай жасалады, иә. Ал енді, Жандос, сен 100 штук жасадың ғой осындайын, кәне, көрсетші. Иә. Мінекей, осындай үлкен той пыстарға салып қойғанбыз. Мінекей, үйге қойып жібергенбіз. Барлық стол, полды бізде осындай палецтарға да. Иә. Мінекей, Жандос неше түрлі сары, мынандай дәптерден, мынандай жол дәптер, неше түрлі не А4 Қоңыр, форматында бәрін жасап тастаған. Розовый, сары, мынандай, мынандай. Иә, Жандос осындайды, осы Жандос осындай Жандосқа ұнап қалды, сондықтан ол көп жасаған осындай, иә. Иә. Оны сіздерге біреуін жасап үйретті. Мінекей, өте көп бізде. Мына даже жазылған қағаздармен, черновиктермен де істеп тастаған былай. Кәріпін істедім. Сау болыңыздар және де Қуаныш каналына міндетті түрде жазылыңыздар. Сау болыңыздар.